Жалпыге ортақ есептегіш құралдың құны үйдің көлеміне байланысты 600 мың мен 1 миллион теңгенің арасында. Ақшаны тұрғын үй коммуналдық шаруашылықты дамыту қоры бөледі. Тұрғындар бұл ақшаны 4% үстемемен 4 жылдың ішінде қайтарады. Құралды Технолин компаниясы қондырады. Мекеме жылу есептегішті орнатып беріп, сынған жағдайда оңдап 4 жыл бойы сервисті қызмет көрсетеді. Сол үш шартқа біз отырамыз. Жаңағы Астана ақша бөледі. Сол ақшаға біз мына технолинкке қондырғаны үшін төлейміз. Ал біз ол ақшаны халықтан уже жаңағы сол түбіртекке қосу арқасында жинаймыз мысалы. Мысалы, ағайынды Жұбановтар көшесіндегі 296 үйдің бірінші корпусында 58 пәтер бар. Үйдің жалпы көлемі 2,5 мың шаршы метр. Бұл үйге жылу есептегіш құралын қондыру үшін 836 мың теңге керек. Әр пәтерге шаққанда шамамен 14 400 теңгеден жиналады. Бұл соманы 4 жылға бөлгенде айына 300 теңге шығады. Есептегіш құрал тұрғындардың ақшасын үнемдейді, дейді Трансэнерго акционерлік қоғамы жылу қуатын үйлестіру қызметінің басшысы Серік Алдашев. Есептегіші бар үйдің жылуға төлейтін ақысы құралы жоқ үйден 20% аз. Егер қалалық тарифпен біз есеп шотын белгілейтін болсақ, онда мысалға жаңа 90 градус жылы мен мысалға біз есептейміз. Ал егер есептегіш құралы болса, ол ауа райының несіне байланысты. Егер жаңағы күн жылы болып жатса, онда ол 90 градус демейді, ал есептегіш құралы көрсетеді. 60 градус па, 50 градус па. Егер жаңағы температураға байланысты тариф қолданады. Сондай-ақ, келесі жылдан бастап Трансэнерго мекемесі жылуды тұтынушылар үшін дифференциалды тариф жүйесін енгізбек. Жылу есептегіш құралы бар үйлер мен ондай қондырғы орнатылмаған үйлерде жылу ақысы екі түрлі бағамен есептеледі. Пәтер иелері кооперативтері басшыларының көбі ескі үйлерде құрал қою тиімсіз дейді. От Жилградка, где ТЭЦ, в том районе жарко. Тұрғындар қалашығындағы ТЭЦ-ке жақын үйлерде пәтерлер жанып тұр. Оларға жылу есептегіш құралын қою тиімді шығар әрине. Ал біздің үйлеріміз Оспанов көшесінде, пәтерлеріміз салқын. Есептегішті қойсақ, тұрғындар үнемділікті сезбейді. Өйткені жылуды барынша қосамыз. Бізге тиімсіз. Ал біздің үйлеріміз ескі, жертөлеге жаңа есептегіш құрылғысын орнатуға техникалық тұрғыдан мүмкіндік жоқ. Сонда біз төлемақыны құралсыз тариф бойынша төлейміз бе? У нас было 2/3 пенсионеры. Біздің үй тұрғындарының 3/2 бөлігі зейнеткерлер, тыйын санап отырған қариялар құралға ақша жинап бере алмайды. Ақтөбеде қаржылық лизинг бағдарламасының көмегімен жалпы үйге ортақ жылу есептегіш құралмен 342 үйді жабдықтау жоспарланып отыр. 2015-2016 жылдары 180 үйге осы құрал орнатылуы керек. Үйлердің техникалық сараптамасы зерттеліп, құжаттар Астанаға жолданған. Келесі аптада 20 үйге жылу есептегіш құрал қойылады. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік.